Крепкин Виктор Александрович, Қазақ кеңестік социалистік республикасының еңбек сіңірген әртісі. 1948 жылы 23 тамызда Красноярск өлкесінің Павлов ауылында дүниеге келген. Балалық шағы Богатол қаласында өтті. 1955 жылы номер 2 мектепке барып, оны 1966 жылы бітірді. Сол жылы Новосибирск театр училищесіне оқуға түсті. 1968 жылы әскер қатарына шақырылды. 3 жыл қызмет етті. Елге оралғаннан кейін оқуын жалғастырды. 1973 жылы оқуын табысты аяқтап, Брянск, Агинск, Благовещенский драма театрларында жұмыс істеді. 1975 жылы Максим Горький атындағы орыс драма театрының бас режиссері Яков Куклинскийдің шақыруымен Қостанайға келді. Виктор Александрович облыстық орыс драма театрында 1976 жылдың 24 қыркүйегінен 2013 жылдың 25 тамызына дейін жұмыс істеді. Осында жұмыс істеген кезеңінде 250-ден астам рөлді ойнады. 1978 жылы «Поднятая целина» спектакліндегі Андрей Разметныйдың рөлі үшін Қазақстанның Ленин комсомолы орталық комитетінің сыйлығын алды. Виктор Александрович өзінің туған театрындағы көп жылғы еңбегі үшін бірнеше рет грамоталармен марапатталды. 1983 жылы оған Қазақ кеңестік социалистік республикасының еңбек сіңірген әртісі атағы берілді.